Эй, салам алейкум, достар, сіздермен бірге мен, Сориф. Достар, мен бүгін Мимикрия деген ойынға обзор жасайтын боламын. Бұл хоррор ойын және де бұда достарыңызбен бірге ойнасаңыздар болады. Менің атыма мән беріңдер. Короче, кіргеннен кейін мына жақтан өзіңізге персонаж таңдайсыз және де мына жақтан прическа істеуге болады. Іште атымызды өзгертіп тастайық, достар. Мән бермеңдер, просто қоя саламын. Мына жерде өздеріңіздің нелеріңізді таңдайсыздар. Өздеріңіз білесіздер, Россия деп таңдасаңыздар да болады, Қазақстан деп таңдасаңыздар болады. Так, потом сохранить етесіздер. Және де бұда кіргеннен кейін Google немесе Ghost аккаунтпен тіркелесіздер. Және достарыңызбен ойнайтын кезде «Играться друзьями» деген басасыздар. Және мына жақтан «Создать команду» басасыздар. Және де мына жерде код команда, осыны сохранить етіп аласыздар. Мына жақтан так, шығып көрсетейін. Мына жақта «Код команда» деп тұратын бар. Қазір мына жерде, міне, «Код команда» деп тұр. Осы жерге жаңағы кодты жазады және де сіздің командаңыздан шығатын болады. Яғни жаңа айтып кеткендей, бұда тек қана минимум 5 адам ғана болып ойнай аласыздар. Міндетті түрде 5 адам болып ойнау керек, әйтпесе басталынбайды. Достар, ойынды ойнап обзор түсір десеңіздер, келесі видеода түсіретін боламын. Ол үшін каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар. Сіздермен бірге болған мен, Сориф. Сау болыңыздар.